Орал қаласында жасыл ел студенттер жасаға тазалық акциясын өздірді. Хан Тоғай аталған орман алқабына барып, табиғат ана қойнауын күл қоқыстан тазартқан жастар жаз бойы шаһарымызды көркейіп дамытуға өз үлестерін қосатынын жеткізді. Тазалық шарасында арнамызды тілшілері қатысып, куәгер болып қайтты. Хан Тоғайында серуендеп тазалаумен тыныстаудың өзі бір ғанибет. Осыған дейін жеке қолға өтіп кетіп, одан кері мемлекет меншігіне қайтарылған мекенге жасыл ел студенттері ертелетіп келіп, орманшылардың жұмысына қол ұшын берді. Күл қоқыстарды қапқа салып, қурап сынған ағаш бұтақтарын, демалушылардың лақтырып кеткен тұрмыстық қалдықтарын жинауға жәрдемдесті. Қалалық облыстық түрде өтіп жатқан акция жасыл ел, яғни таза қала, арман қала деп аталады. Көріп отырғаныңыздай өзіміздің Орал қаласы жасыл қала тұмауды бойынша. Және біз қазіргі Орал қаласының жастары, Батыс қазақстан мемлекеттік университетінің жастары елімізді көгалдандыруға атсалысып жатыр. Қазақта айтады, атаңнан мал алғанша тал қалсын дейді. Елімізді көгалдандыру біздің мемлекеттік парызымыз деп санаймыз. Хан Тоғайы 272 гектар аймаққа созылған. Сүмбіл ақтеректер, шегіршіндерден бөлек исі аңқыған қарағайлар өсетін Тоғай мемлекеттің қорғауында. Жители города постоянно. Әрдайымда Хан Тоғайына демалушылар келіп отырып, от жағады, түрлі қоқыс қалдықтарын тастап кетеді. Біздер сол кезде барып ескертеміз. Араларында кейбірі түсініп, айтқанымызға құлақ түреді, ал кейбіреулері керісінше сөзімізді құлақтарына да ілмейді. Батыс Қазақстан облысында биыл жасыл ел жасағының құрамында 750 жас еңбек етеді. Оның 300-і қалада, 400-і облыс аудандарында жасылдандыру, абаттандыру жұмыстарына атсалыспақ. Хан Тоғайының көлемі бірнеше гектар аймақты құрайды. Бұл қарағайлар мен шыршалар осыдан бірнеше жыл бұрын егілген болатын. Бүгінде Хан Тоғайы қала тұрғындарының ең таңдаулы демалыс орындарының бірі. Сондықтан да тазалықты сақтаудың маңызы зор. 19-шы ғасырдың жәдігері ретінде мемлекеттің қорғауына алынған орман алқабы қазақ хандарының бастамасымен отырғызылып күтілген болатын. Бірнеше ғасырлық тарихы бар бұл мекенде талай саңлақтардың ізі қалып, талай ақынның жырына арқау болғаны белгілі. Сондықтан бабадан мұра ретінде қалған табиғи байлығымызды сақтап, оны қорғау әр азаматтың міндетіне айналуы тиіс. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравриев, ТДК 42, телеарнасы.